Айсұлудың өмір жолы жап-жақсы басталған еді. Мектепте оқушылардың алды болды. Оқуда озат, ән-күйден 5, тәртібінде мін жоқ. 15-16-ға келгенде бәдені айқындалып, сыланып шыға келді. Кеш батса болғаны, мұның үйінің маңайы ысқырған боз балаға толып кетеді. Шешесі, ысқырмаңдар, іштеріңе жел толды ма деп қолына түскен нәрсемен түбіт мұрт жеткіншектерді қуумен әлек. Кілең желөкпенің назарын үйіргенге қызда үйренді. Қысқа етек көйлегімен көшені бір айналғанда борбайына боз құс түсе бастаған небір айбозым айға қарап ұлыған көк бөрінің күйін кешетін. Арманы Алматыға оқуға бару. Аттестатын алып енді пойызға шыққалы отырғанда әкесі кенеттен көз жұмды. Келер жылы шалының жылын берген жазда шешесі де ауырмай сыздамай ұршығын еріп отырған күй үзіліп кете барды. Бірінен кейін бір соққы жас қызды есеңгіреп тастады. Бірге оқыған Асқарды іштей ұнататын. Ол мұндай аруға қолым қайдан жетеді деп жүрексінді ме? Айсұлуға деген іңкәрлігін білдіре алмады. Көрші-үйдегі Самат ештеңе деп емеурін танытпаса да, әкесі мен шешесінің қазасы үстінде қалбалақтап қасында болды. Келген меймандарға шай қойды. Етті де жіліктеп табаққа салудың жайын жақсы біледі. Айсұлу шақырса болды, бар жұмысын ысырып тастап, осы үйден табылады. Шыққыр көзі қайдан көріп қалғанын, кешқұрым ала сиырдың бұзауын айдап келе жатып, клубтың алдындағы ағаш орындыққа Асқардың бір қызбен сүйісіп отырғанын көрді. Жүрегі быт-шыт, долдана жылап үйіне жетті. Бұзауды енесінің бауырына жіберді де, тамақ ішпестен жатып қалды. Содан кешке дейін жатты. Жастығы жасқа шыланды. Төбеге қарап, бір нүктеге қадалып сүлесоқ кейіпте іштей арпалысты. Сықыр етіп сыртқы есік ашылғандай болды. Кім бар ей? Саматтың даусы. Айсұлудың бөлмесінде сылдырмақ перде тұтулы тұратын. Соны сылдырлатып Самат ішке енді. Жарты жақпақ болып, оң жақ қабырғадағы түймені түртпектей бастап еді. Айсұлу ақырын ғана жақпай-ақ қой деді. Самат состиып тұрып қалды. Бер жақындашы. Самат қара көлеңкеде қыздың үні шыққан жаққа қарай елпеңдей бергенде сүрініп кетіп, төсекке етбетімен құлады. Орнынан тұрмаққа басын көтермекке талпына берген жігіттің қолына қыз жармаса кеткен. Сен мен аласың ба? Мен сені. Саматтың одан әрі сөйлеуге шамасын келтірмей Айсұлу жігітті құшағына тартты. Көзіне, мұрнынан, ернінен аймалап сүйе бастады. Өзі төртбақ келген жастайынан қарулы Самат армандап жүрген аруды ойда жоқта құшағынан табылғасын жемтігіне шиіліккен бүркіт құсап аш көздене ұмтылған. Бір күнде тағдырын өзгертті, бір түнде өмірін өзгертті. Біреуге қарап біреудің тағдыры өзгере ме? Бейімбет Майлиннің Шығаның белгісі атты әңгімесінде әуре боп неге бітті ажар көріп деген өлең жолдары бар ғой. Құдды сол тәрізді Алла тағала да Айсұлуға айрықша ажар көріп сыйлаған еді. Нағыз ай қабақ алтын кірпік қызыл ерінің өзі. Үлбіреген ақ жүзі ағынан, қарасы көп көзі, қыр мұрнымен, белуарына түсетін қолаң шашы бара жатқанның балтасын, келе жатқанның кетпенін алып қалуға жарайтын. Айсұлу Саматқа тұрмысқа шығып кетіпті деген хабарды естіген күннен бастап Асқар араққа салынды. Ауылдағы кешкі отырыс той томалаққа барып жүріп, Самат та ахаңды сілтейтін болды. Қызғаныштан Айсұлудың бетіне әлдебіреу сәл қарап қалса болды, Самат шиыршық атып шыға келеді. Көзі ақиланып, 200 грамдық қырлы стақанға толтыра қойылған арақты аранына жөнелтеді. Содан ұлан айғай, бақпырт төбелес басталады. Отырыстың шырқы бұзылады. Біртіндеп Айсұлу ондай жерге бармайтында болды. Бойына піна біткелі келіншек өзгеше ермек тапты. Магнитофоннан әдемі музыка тыңдайды. Көркем кітаптардың бірінен соң бірін тауып тастайды. Әсіресе өлең оқығанды жақсы көреді. Бұрынғыдай той томалақ отырыстарға бармаған соң Саматтың да шаруасы оңала бастады. Совхозға келген су жаңа водовозы астында ферма меңгерушісімен бірге малшыларды аралауға кетеді. Жүргенге жүрге ілінеді дегендей, кейде барған жерінен бір қойдың етін, сиырдың бір жілігін ала келеді. Келіншегінің аяғы ауырлағанына іштей қуанып жүрсе керек. Бір күні ауданға барып әдемі коляска сатып әкелді. Қоя тұрмадың ба? Ырымға жаман деп шешем айтушы еді. Ырым-пырымыңды білмеймін. Осыдан ұл тусаң атын Ахат қоямын. Ахмат Саматович болады. Совхоздың директоры болады. Өзің көлік айдайсың. Рульде жүргенде ішпей-ақ қойсаң болмай ма? Енді кішкене нетіп, нетпейтін күнің бола ма осы? Айсұлудың даусы қатайған сәттен Самат сырғақтап зыта жөнелді. Сыйлаған шығар, сүйгендіктен бе? Сөйтіп жүргенде СССР тарқап кетті. Совхозда тарады. Дүние мүлік жекешеленіп бөліске түсті. Саматтың водовозы Асқардың оң жамбасына бұйырды. Шарасыз еркектің қолынан не келеді? Ішуден басқа не?
Есіктің алдындағы қоқыс тастайтын бөшкеде босап қалған шөлмектер көбейді. Қырсық бір айналдырса шыр айналдырады. Бір күні ойда жоқта үйдің маңына гүр етіп бір мәшіне келіп тоқтады. Күйеуім келген шығар деп алаңдай басып, сыртқы есікке беттеген. Келген Асқар екен, қызу, Айсұлу, мен саған өлердей ғашықпын. Асқар, үйіңе бар, көршілерден ұят болады. Ұят-мұятының әкесінің аузын ұрайын. Сүйемін деп, жақсы көремін деп айта алмадым. Енді айтамын. Мен тұрмыстамын, аяғым ауыр. Білем бәрін. Еркек таппағандай сен Саматқа неге шықтың, а? Өлтірейін бе оны? Асқар, қой деймін, елден ұят. Ойнастарыңның үстінен түстім бе? Қайдан шыққаны белгісіз, сайтандай сап етіп Самат та келе қалды. Келе Асқарға тұра ұмтылды. Нақ әкеңнің аузын, нағыз оңбаған екенсің, ұсталдың ба бәлем? Мен жай келдім, қазір кетем. Иттің баласы, қолыңда өлейін, біреудің қатынында нең бар? Екі жігіт бір-бірінің жағасына жармасып, қып-қызыл төбелес басталып кетті. Ажырата алмай Айсұлу әлек. Екеуінің де бет-аузы шыт болды. Саматтың сойдақ тісінің бірі түбінен сынып сырт етіп есік алдында жатқан қаңылтыр итаяққа түсті. Асқардың көз алды көк күмбек болып, оң қабағы жарылды. Қойыңдар, тоқтатыңдар, қалың елге масқара болдық қой деп Айсұлу жылап жіберді. Айсұлудың жылағанын көріп Асқар шегіншектеп, көлігін оталдырып үйіне қарай жылыстады. Солғын баса алмай, селкілдеп отырған Самат келіншегін соққының астына алды. Мә саған қаншық, көрсетем саған ойнас жасағанды, ішім сезіп еді. Самат, мен саған адалмын, баламыз болады. Кімнің баласы екенін ит біле ме? Көзімнің тірісінде бақырайтып қойып, ойнас жасайсың атаңа нәлет. Мә саған, көзіңе көкшігін немелетемін. Үсті-үстіне ұрғылап жатыр. Айсұлу үшін ұстаған күйі екі бүктетіліп құлап түсті. Қатты ашудан көзіне қаны үйілген Самат жас әйелдің ішінен теуіп тастады. Көрші Егеубай ақсақалдың ескі москвичімен есінен танып қалған Айсұлуды Самат аудандық ауруханаға апарады. 3 сағат реанимация бөлімшесінің алдында көзінен жас сорғалап күтсе керек. Көк қалатының түймесін ағытып, реанимациядан шыққан дәрігер сыртқы жүзбен, оқты көзбен Саматқа қарады. Сіздің әйеліңіз бе? Дәрігер жағдайды қалай, тірі ме? Бала ше? Баланың өмірін сақтай алмай қалдық. Анасының жағдайы ауыр. Жаны аман қалса болды. Құдай берсе бала болар. Өкінішке қарай әйеліңіз енді бала көтере алмайды. Самат құлағы шыңылдап, көзі қарауытып, тынысы бітеліп, төбесінен әлдебіреу қос қолда бұрғандай есеңгіреп отырып қалды. Сіз неткен сұлусыз, айдай сұлу Айсұлу, жан дүниесі Байсұлу, осыған дейін ауылда көрінбей жүрген Қайсұлу. Үстіне ала пиджак киген алқызыл галстук таққан ақын ауданға келген құрметті мейман рюмкаға мемілдете қойған коньякты тік тұрып тартып жіберді. Тіспасарға үстелдің үстінен бірдеңе іздеп еді, әбден күтіп әккі болып қалған-ау. Аудан басшысының орынбасары шанышқыға бір түйір қазы мен қиярды қоса түйреп, мәртебелі мейманның аузына тоса қойды. Толық шарайына шайнамастан қылықтып жұта салғанын ақын қойын кітапшасын суырып алып тамағын кенеді. Ақиқатты айтсын деп тіл берілген, солай емес пе? Сіздей сұлуға арнаған жырым. Рұқсат етсеңіздер оқып берейін. Оқыңыз. Мұндай сұлу жанға жыр түгілі өмірді де арнауға болады. Зәмәкім зуылдатып жатыр. Так, оқиын. Осындай әдемі қыздарға өлең арнамасам несіне ақын болып жүрмін. Жанарың жауһар, жүзің гауһар жарығым. Ақ дидардан тектілікті таныдым. Періштедей үлбірейді ақ жүзің. Сенсіз мынау өмірімнің бәрі мұң. Қалай, керемет емес пе? Сізге поэма арнағым келеді. Тек алдыңыздағы рюмкеден сәл-пәл алып отырыңызшы. Ішпейтін едім. Адам ішейін деп ішеме. Осындай мөлдіреген қазақ қыздарын көргенде не только арақ, у да ішуге болады. Айсұлу, аздап алшы. Бір-ек құрттағаннан кісі құрттап кетпейді. Орынбасар әкім де қыстай түсті. Алмасаңыз ренжимін. Сіз үшін неге болса да даярмын, алып қойыңызшы. Ақын да өлердегі сөзін айтып жатыр. Екі адам екі жақтан қиылған соң онсыз да қам көңіл жүрген келіншек құсы көңілі қалмасын деп аздап ұрттады. Дегені болған ақын әр тос сайын лепіріп өлең оқыды. Махаббат жырлары, жүрек қылын шерткендей, бәрі сұлу келіншекке арналғандай. Біраздан соң Айсұлудың басы айналды. Қашқысы үйіне қайтқысы келді. Мен қайтайын. Айсұлу, өзімен бір әңгіме бар. Анау бөлмеге барып сөйлесейікші. Айтарыңды айта бер. Бір ауыз ғана. Ақырын көрші бөлмеге өтті. Аудан әкімінің орынбасарын бір-екі рет сайлау кезінде клубта көргені бар. Сымпылдаған жігіт. Бүгінде жан қоярда қоймай осында ертіп келген. Астанадан атақты ақын келді. Депутаттыққа түсіп жатыр. Кейін көмегі болады. Қасында болыс шығармашылық адамы деген бөтен ғой, оларға табақ-табақ еттің қажеті жоқ.
Жылы қабақ болса жетеді деп өлердегі сөзін айтқан. Самат вахтада 15 күнде бір оралады. Келгені бар болсын, бар тапқан таянғанын достарымен қосылып алып, арақ пен картаға жұмсайды. Айсұлу көптен бері сыртқа қадам аттап шықпаған. Оның үстіне бұл ақынның аты да, туындылары да жақсы таныс. Кей өлеңдерін мектепте жүргенде жатқа айтатын. Аз кем отырып қайтуға бекініп келген еді. Айналайын Айсұлу, құлдығың болайын. Мына кісі тегін адам емес, елдің адамы. Сені ұнатып қалды, қасында бол. Қазір кетемін. Екеуің сырласып, өлең тыңдап отырсаңдар. Ақынды жемеймін. Мынау $100 алып, мен ақшаға сатылады деп тұрсың ба? Енді керек болады ғой. Қалғым келсе өзім-ақ қаламын. Айсұлу $100 ақшаны жігіттің төс қалтасына сүңгітті. Мынаны бір жеріңе тығып қой. Бәсе, ақылың көп қой. Мені ұятқа қалдырма. Коньяктың буы ма әлде мына өмірден әбден запыста болған көңілін сергіткісі келді ме? Айсұлу аяқ астынан шешім қабылдады. Қайта бер, қонақ күтуді білемін. Қайта оралған Айсұлуды көрген ақынның көзі оттай жайнады. Жаным, айым, күнім деп еркелете бастады. Небір сұлу сөздің кестесін тоқып-ақ жатыр. Еш қинаусыз, жалынып жалпаусыз бір-екі рюмканы тартып жіберді. Өмір естімеген жалынды сөздерден басы айналды. Самат байғұс мұның да бірін айтпайды ғой. Жатын бөлмеге енгенде ақын мұның алқымнан өбіп, анарын қысып аймалап сүйе бастағанда Айсұлу маған енді бәрібір деп ойлады. Қарсылық көрсеткен жоқ. Денесі оттай ысып, демі бітіп, әлеуетті еркектің дегеніне жетпей қоймасын да сезді. Талай сұлуды құшып, талай тотайдың төсін тегістеген ақын тән рахатына бөлеудің талай тәсілін біледі екен. Әуел екі көзден кезек-кезек сүйсе болар ма? Құлағына небір құшыр қандырар әдемі сөздерді сыбырлай айта ма? Ерінен үзіле сүйе ме? Құдай-ау, Самат сорлыдан көрмеген аймалау амалдарына жаны рахаттанып, тәні тәнті болғандай күй кешкен несі? Бір қолмен анарын, екінші қолмен бөксе тұсын сипалап, кіндік тұсқа келгенде домбырамен күй тартқан күйшінің ептілігінде ерке қимылдар жасап, қатайған денесін босатып, дел-сал қалыпқа келтірген еркек, сұлу келіншектің кепкен аңқасын қандырудың барлық амалын жасап-ақ жатыр. Үстіне бір-екі рет шығып қор ете түсе қалатын күйеуінде емес, басқа әлем, басқа ырғақ, басқа күй. Қиялы шарықта басқар екеу әлдебір теңіз жағасында қол ұстасып, су шашып жүгіре басып жүргенде ме қалай, теңіз толқыны екеуінде кезек-кезек тербетіп жатқан сияқты ма өзі? Оттай демге шарпылып, тынысы бір бітіп, бір үзіліп кететінде ме? Жағада екеуі де анадан туғандай, тыржалаңаш қалыпта аймаласа қалғандай, ұят-аят атаулыны асау теңіздің толқыны жұтып жасып қойғандай. Апырау, мұндай да болады екен-ау деген ойдың түйсік тұсына келгенде тез, кеткенде тез. Әйелдің іңкәр әлемінің қақпасы ашылғандай, сол қақпаға ешкімнен ұялмай қызармай, Хауа ананың көйлегін киіп енгендей, Адам атаның үйреншікті қимылы жанға қуат бергендей, әлдебір нәзік ағыс 62 тамырын бүлкілдете еріп, үйіріп алып бара жатқандай, толқынға толқын қосылып, әлде әуен, әлде күй, бесікте таңылған сәбидің қалпына тербете түскендей. Тән рахат осы ма деген тосын сұрақты еркектің ырсылдаған дыбысы жұтып қойғандай, мүлдем бейтаныс, бірақ соншалықты ыстық, ләззат отты біресе күйдіріп, біресе жандырғандай. Айсұлудың бар ойы осы ырғақ бітпесе екен, осы күй үзілмесе екен дегенге сайды. Ысынып қайнатып тұла бойындағы сезім түйіршектерінің бәрін оятып, тәп-тәтті әлемге сүңгіген сайын ақыры не болар екен деген әлдебір үрке-қосақ сезімнің жетегінде оратылып жатып, буырқанған азаматтың буы кебердегі әрекетіне бүкіл жан дүниесімен кіріп кеткенде еді. Толған айдай тоғысып, тол сағарына шейін талықсып жатып, жан дүниесін шарпыған ала оттың деңгейіне шыдай алмастан мама деп шыңғырып жіберген біледі. Ар жағы не тұман, не күмән секілді. Еркектің маңдайынан иіскеп, өзің бір керім келіншек екенсің деп еміренген даусына жүзі нұрланып жатып, екі көзіне үйілген жастың ағынына еріп берген. Жаны жусап, тәні бусап қалғандай. Мұндай да болады екен-ау. Келіншектің көрпесін қымтаған ақын, сен туралы өлеңімді келесі кітабыма қосамын деп күбірлеп жатты. Самат вахтада жүргенде 90-ның 4-індегі әкесінің көшеде өтіп бара жатқан КамАЗ қағып кетіп, бұлардың шаңырағына қайғы бұлты үйірілді. Әке жаным-ау деп анандайдан аңырап келген Саматқа жұрт болған жайды ертесіне жаназа намазының алдында ғана естіпті. Бәсе, небір кісілер бейтаныс, бұлар неғып жүр деп өзім де ойлап едім. Самат кешірім сұрай келген автобазаның адамдарын зираттан келген бетте жаппай тізерлетіп отырғызып қойған еді. Әкесінің 7-сін, 40-ын, 100-ін, тіпті жылын да айыпты тарып көтерді. Ішеді, ішкенде де түбін түсіріп, өлтіріп ішеді. Қубас Самат мен деген дауысты тарғылдатып жылайтын да бар.
Кешқұрым аудан әкімінің орынбасары жылт ете қалған. Айсұлуды айналшықтап жүргенін көрген. Ол байқұс күйеуім не дейді дегендей Саматтың жүзіне имене қараған. Барып кел, аты сұрағың өтіп кетеді деп Самат бұлш еткізген. Тек Құдай үшін ішпеші. Бір үйден бір адам істесе де жетпей ме? Ол да біледі. Білгенде қайтеді. Кейде тапқанынан 1000 теңге бере тұршы деп шиланын ақтарып сүмейтінін қайтерсің. Айсұлу әр отырыстан қызара бөртіп оралады. Кейде аяғын баса алмай, буын-буыннан әл кетіп, қылжаң тартып қайтады. Жоғары жақтан мейман келді десе болды. Зәмәкім жетіп келеді. Неге екен белгісіз. Мейман келді деген хабарды естіген сайын селт етіп, баяғы ақынды іздейді. Оны парламент депутаты ретінде теледидардан 2-3 рет көрген. Ақиқатты айтсын деп тіл берілген деп саңқылдаған даусын соңғы рет естіген Айсұлу ғана шығар. 5 жыл депутат болып жүріп, елдің жайы туралы бір ауыз сөз айтпай-ақ кетті. Бірінен кейін бір кітап шығып та жатыр. Айсұлуға арналған бір өлеңі жоқ. Айсұлу оңашада отырып алып, айнаға қарайды. Баяғы ажар көрік солғын тартқан, жүзін мұң басқан. Мына дүниеде ешбір қызық қалмағандай, ішкі күйікті коньяктың қышқылтым дәм басатындай. Мәртебелі меймандардың бәрі де келіншектің сұлулығына қызыққыш. Бұрын әйел затын көрмегенде еліккіш. Оралының барында ойнап күлу негізгі кәсібіне айналғасын, қужалғанның мәжнүн талының жапырақтары да жылым-жылым. Асқар сол күйі үйленбеді. Астанаға құрылыс бригадасымен жұмысқа кетті. Аз-маз табысын араққа жұмсайды. Әбден қызған кезде айтатыны бір-ақ ауыз сөз. Деген құстың ұясын көрдің бе? Саматта еш жоқ. Оған да бәрібір секілді. Аузынан арақ иісі бұрқырап отырып, жаңа әлгінде айтқан сөзі: әй қатын, енді мына 90-дағы шешемді де жолдың бойына шығарып қойсақ қайтеді? Олай-бұлай өткен КамАЗ қағып өтсе жерлеуге керекті жарақ жабдықтың бәрін реттеп алар едік. Теледидардан осыған дейін 10 шақты орыс патшасының басын жұтқан Алла Пугачева әндетіп жатыр. Жизнь невозможно повернуть назад. Бұралаң болса да өмір жолын кері бұрудың еш амалы болмағаны ма? Әңгіменің соңы.